Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгінгі бейне сабақтың тақырыбы Google аккаунт ашу және Google презентациямен жұмыс. Google дегенде біз осы браузер, яғни Chromeмен, Google'дармен жұмыс жасайтын боламыз. Google аккаунт бізде осы Googleмен кіретін көптеген сайттарға тіркелу келген кезде, жеке кабинет құрған кезде мүмкіндік береді, және де Google сервистеріне қолжетімді қылады. Google аккаунт ашу үшін бірінші Google браузеріне кіреміз. Жоғарғы жағында бізде U деп тұр, сол жерді басып добавить аккаунт дегенді басамыз. Добавить аккаунттан кейін алдымызда осындай терезе шығады. Егер сіздің өзіңіздің қолданып жүрген Google аккаунтыңыз болса, соны жазып кіре берсеңіз болады. Ал болмаған жағдайда создать аккаунт дегенді басамыз. Бізде атымызды, фамилиямызды сұрайды, соларды жазасыз, және де кіретін осы логиніңіз, пароль, яғни gmail.com почтаңызға атау бересіз. Өзіңіз ұмытып қалмайтындай, бұрын қолданған почтадағы атау болса, тіпті жақсы болады, екен есіңізде қалады. Ары қарай пароліңізді және оны подтвердить етесіз. Одан кейін далее батырмасын басасыз. Және де әрі қарай уже сізден номер сұрайды, және де резервный почта, яғни сіз логин пароліңізді ұмытып жатқан кезде осы арқылы алатын. Одан кейін туған күніңізді, айыңызды, жылыңызды жазасыз, және әрі қарай далее батырмасын басасыз. Көрсетіледі. Соларға келісім жасайсыз, яғни принимаю, мен келісем деген сияқты. Төменгі жақта орналасқан. Ол бізде Google аккаунтымыз сәтімен құрылды. Түсінікті болған шығар деп ойлаймыз. Сіздерге келесі екінші бөлімде Google презентациямен жұмыс жасаймыз.